Таза Казахстан экологиялық акциясы аясында Жамбыл облысында ауқымды шаралар ұйымдастырылуда. Бүгін Жанатас қаласында еріктілердің қатысуымен тазалық шаралары атқарылды. Облыс әкімінің бастамасымен өткен шара барысында әр ауданнан келген 200-ге жоқ ерікті жастар Жанатас қаласында орын алған су тасқынынан бүлінген аумақтарда тазалауға реттеуге қатысты. Бүгінде міне Жанатас қаласын тұрғындарына қол күшін беріп, нау өзіміздің дәстүріміз бойынша асарлатып, жұрт болып, жұмылып, ағайын бауырларға қол соза білген бәріміз еліміз осыған жиналып отыр. Аудандарымыздан, Тараз қаласынан жастар, волонтерлар жиналып отыр. Нау тазалық шара бүгін басталады. Сондай аймақ басшысы Ербол Қарашөкеев аудандағы төтенше жағдай салдарын шою шараларын бақылау алып, су басқан баспаналар мен аулаларды аралап, тұрғындардың жағдайымен танысты. Олардың пікірлері мен ұсыныстарын тыңдап назар қалды. Облыс әкімі мемлекет тарапынан барлық көмектер көрсетілетінін, зардап шеккен тұрғындардың ешқайсысы қолдаусыз қалмайтынын жеткізді. Жауаптыларға бүлінген нысандарды техникалық тексеру, бағалау, шығын көлемін анықтау жұмыстарын жүйелі түрде тездетіп жүргізуді тапсырды. Облыс әкімі бүгін мынау Таза Қазақстан акциясы арқылы соғысының бастамасымен біздің Сарысу ауданына біраз волонтерларды жиналып осындай асарлату жұмысы жүргізіп жатыр. Бұл асарлатуға көршілес аудандардан, 5 ауданнан жастар, волонтерлар келіп жұмыс жасап жатыр. 150 жас келді. Онымен қоса 15-ке жуық техника келді. Ол техникаларымызда көшедегі КамАЗ-лар, погрузчиктер, көшедегі жаңа судан қалған қалдықтардың бәрін тазалау жұмыстары, орталық көшелерді жуу, қалыпқа келтіру жұмыстары. Бұл жұмыстардың аясында бүгін облыс әкімі тағы да осы зардап шеккендерге кіріп шығып, жалпы мемлекеттің бақылауында, мемлекет ол қараусыз қалдырмайды. Бұдан бөлек Ербол Қарашөкеев Жанатас Саудакент автожолынан су тасқынан кейінгі жағдайын көрді. Бір апта ішінде облыстық маңызы бар жолда қалпына келтіру керектігін ескертті. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.